Біркен ұлттар ұйымының Азия мен Тынық мұхиты өңіріне арналған экономикалық және әлеуметтік комиссиясы Қазақстанның жасыл экономикаға уақытылы аяқ басқанын атап өтті. Бұл жөнінде Алпауыт ұйым бас хатшысының орынбасары Шамшат Ақтар Нью-Йорктегі шетелдік миссия жетекшілерінің бас қосуында мәлімдеді. Айта кетейік, еліміз бұл комиссияға 1992 жылы мүше болған еді. Содан бері Қазақстан қоршаған ортаны қорғауға қатысты әртүрлі бағдарламаларға белсенді қатысып келеді. Ал ақштағы бас қосу барысында Шамшат Ақтар Қазақстанның Біркен ұлттар ұйымы жанындағы тұрақты өкілдігінде болып бірқатар мамандармен кездесті. Бұған қоса миссия басшыларының жиында Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесінің маңыздылығын ерекше атап өтті.